Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар, құрметті жақсыларым. Бұл әпкемізді барлық біздің инстаграмдағы әлеуметтік желідегі оқырмандардың барлығы тани, біледі. Енді бір ай алдын, осыдан 34 күн бұрын біз осы әпкеміздің жағдайын айтып, әлеуметтік желіде көмекке мұқтаж екендігін айтқан едік. Кеше бұл әпкеміз осы ауруханада жатып 37 жасты қарсы алды. Кеше туған күні болды. Біз туған күнімен құттықтап, осы оқырмандардың атынан енді гүлде ашылып жүрсін деп, бір гүлмен тәттісін алып келдік. Туған күніңіз құтты болсын. Енді біз еркін блогерлер кез келген уақытта оқырмандарға қалаған ақпаратымызды бере аламыз. Біз еркін блогерміз. Осы әпке бір қайғыда болсын, қуанышта болсын, мен оқырмандармен бөлісіп келем осы уақытқа дейін. Әпкеміздің жағдайын ойлап, дұғада болған бүкіл мейірімді жандардан, бүкіл мұсылмандардан Алла разы болсын. Қолдау көрсеткен блогер достарымыз, сіздерден де Алла разы болсын. Осы әпкеміздің жағдайын айтып, біз әлеуметтік желіге шыққан кезде бізге тоқтаусыз қоңыраулар келді. Мектеп оқушысынан бастап, үлкен қарт кісіге дейін дұғада болды. Аяқ аман қалсын деп. Көмек қолын созған барлық отандастарымыздан Алла разы болсын. Аурухананың төлемдері барлығы толығымен жасалды. Маған сеніп тапсырған аманаттарымызды әпкеміздің қолына тапсырдық. Бүгін мінекей 34 күннен кейін ауруханадан шығып бара жатыр. Осы жерге мүгедектер арабасымен кірген. Бір рет орныңыздан тұрыңыз. Мінекей қазіргі таңда өзі осы ауруханадан жүріп шығып кете алады. Енді туған күні кеше болды, 37 жасты осы жерде қарсы алды. Туған күнімен шын жүректен құттықтап қойсаңыздар да болады. Bir-екі ауыз өзінің айтатын сөзі бар екен, тыңдасаңыздар болады. Assalamualaikum, aziz vatandaşlar. Musafir yurtda yurgan aka-uka, opa-singillarim. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Hammanglarga ming rahmat. Shu kunimga yetganimga ming shukr aytaman. Eng avvalambor Xudo ikkinchi sizlarning duolar bilan qilgan ihsoninglar bilan mana inshaalloh oyoqqa turdim. Allohga behisob shukr, yaxshiman. Yana o'zimni ota-onamga ham, bag'ri-jigarlarimga ham hammasiga qo'llab-quvvatlagan uchun rahmatimni aytaman. Bloger ukalarim, Samat, Obid, singlimiz Dilso'z, hammasiga Alloh rozi bo'lsin. Hammasi baxtli bo'lsin. Ota-onasiga ming rahmat. Ularga ta'lim-tarbiya bergan. Shu kungacha meni yolg'iz qo'ymadi, qo'llab-quvvatlashdi. Qo'ldan kelgancha hamma yordamini berishdi. Allohga behisob shukr. Bolnitsadagi vrachlarga ham o'zim minnatdorchiligimni bildiraman hammasiga. Iloji bo'lsa hech biringlar og'rimanglar. Hammanglar tanajonlar sog' bo'lib, omon bo'linglar. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Amin. Айтқандарыңыз келсін, мінекей, жақсылықта жарысатын жақсыларым. Сіз және біз болып, бір адамның өмірінің өзгеруіне себепші болдық. Жақсылықта жарысып, жарысайық отандастар. Ең бастысы мұсылмандардың бірлігі кетпесін.